Татулық пен ынтымақтың жарқын көрінісі қаланың шет аймағында тұратын халық ұлыстың ұлы күнін көше-көше болып атап өтуді үрдіске айналдырған тілшіміз Дәулет Сағит керемет іс-шараның куәсі болды. Жаяу журналист айдарына іздер салайық. Халқымыз Наурыз мерекесін ықыласпен күтіп, шынайы көңілмен тойлап жатқан жер-жердегі шаралардан анық аңғаруға болады. Берекелі мерекелі мезет ұзағынан болсын деп тілек тілеуде тұрғындар. Осынау ұлыстың ұлы күнін қаланың шет аймағында тұратын тұрғындар да атап өтуде. Мәселен, қазір мен Тұран көшесі тұрғындарының әз Наурыз мерекесіндемін. Көріп тұрғандай, барлығы мәз мейрам. Қара қазанда пісіп жатқан Наурыз көженің иісін айтсайшы, мұрынды жарып барады. Ұзына бойы қойылған ақ шатырлар ерекше сәнді көрінеді. Қолөнер бұйымдарының көрмесі алыстан мен мұндалайды. Ал ұлттық дәстүрлер тойдуманның ажары мен мазмұнын айшықтай түскендей. Әз Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Қазақ халқына, Қызылорда қаласының мына Тұран көшесінің жастарына рахмет. Осында ұйымдасып Наурыз мерекесін қарсы алды. Әр мейрамды осылай жастарымыз ұйымдасып қарсы алады. Қарты бар үй қазыналы деген, қарттары аман болсын. Әр үй от бала шағасымен қазыналы болсын. 100-ге жуық тұрғыны бар Тұран көшесінің тұрғындары да өздерінше театрландырылған қойылым әзірлеген. Жер дүние жаңарған шақта елге ырзық несібе тілеген Қыдыр бабаның келуі, жер ананың ғибратты сөздері, көктем аруының сұлулығы мен еңбекке шанның бейнесі бір-бірімен үйлесімін тауып жатыр. Құдды бір ауылдағы той думан секілді дерсің. Алдар кет, бұл жерде қазан жоқ, бар Алеха, бар! Ой, байыңа не болды сонша, тауық құсап, балапан басқан. Қойыңызға қасқыр жапты. Ой, бұрмай, бұл не болды, бұл не болды? Ой, ағайын, қазан бізге қалды, астанамызды астан. Міне осылайша ақшатырда жайылған дастарханнан жұртшылық дәм татып, қазан-қазан ас әзірленіп, самаурынның буы бұрқырады. Көпшілік Наурыз көжеден дәм татып, арқа-жарқа болуда. Міне мен дәл қазір менің жанымда Тұран көшесінің тұрғыны, яғни ізгі тілегін жолдағысы келіп тұр. Тыңдап жүрейік. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, амансыздар ма? Бүгінгі келіп жатқан Наурыз мерекесі бәріңізге, баршаңызға құтты береке алып келсін. Мынау бізде өстіп көше болып, Тұран көшесі болып жылда өстіп жиналатын салтымыз бар. Сол жылда өстіп қосылып жиналамыз. Не деймін, халқым аман болсын, әрқашанда бейбітшілік болсын елімізде. Жыл сайын Тұран көшесінде осындай Наурыз мейрамы тойланып тұрады. Наурыз көшені біз биыл 2 қазанға жасап жатырмыз. Бұл Наурыз көшесі қазақ дәстүрімізден келе жатқан асымыз болып саналады. Яғни 7 дәнді салып, осы Наурыз көшені түнімен жасап, осы кезде пісіріп жатырмыз. Мінекей, осылайша таңсәріде басталған Тұран көшесінің мерекелік шарасы әлі де жалғасып жатыр. Балалар алтыбақан теуіп, мәресерек күй кешті. Сондай-ақ өнерпаздар ән мен жырдан шашу шашып, мерекенің көркін қыздырды. Дәулет Сағит, Архан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.